Еліміздегі коммуналдық және энергетикалық инфрақұрылымның тозу көрсеткіші жыл артқан сайын ұлғайып барады. Бұған тұсау салу үшін үкімет президент пәрменімен тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасын іске қосты. Ат айтып тұрғандай, тың бастама аясында белгілі бір монополист жаңғырту жұмысына қаржы құяды. Есесіне мемлекет оған бағаны өсіруге рұқсат береді. 2023 жылы жалпы қосымша инвестицияның көлемі 1 миллиард 128 миллион теңгені құрап отыр. Әрине, ол алғашқы бетте 4 миллиард 200 миллион болса, бұл сумма 5 миллиард 416 миллион теңге дейін өзгертілді. Ағымдағы жылы 2024 жылға қосымша инвестицияның көлемі 2 миллиард 678 миллион теңгені құрап отыр. Сәйкесінше 5 миллиардтан 7 миллиард 800 миллион теңге өзгертіліп отыр. Бұған дейін айтқанымыздай, белгілі бір бағытқа инвестиция тартылса, тариф өзгереді. Осы күні өзгерісті терескеліктер сезініп үлгерді. Құлақ түріңіздер, алдағы жұма күні тағы бір жаңашылдық күшіне енеді. Бүгінгі күні 1 қаңтарынан бастап ағымдағы жылы жылу энергиясымен жабдықтау, сумен жабдықтау және кәріз жүйелеріне тарифтері 1 қаңтарынан бастап өзгерді. Сонымен қоса ағымдағы жылы электр энергиясымен жабдықтау саласында да 16 ақпаннан өзгеру бойынша шешім қабылданды. Сәйкесінше бұл шешім қабылдау барысында департаментпен жария тыңдаулар өткізілді. Жария тыңдауға осы біздің қала тұрғындары және облыс аудандарынан тұтынушылар қатысты. Дамир Тоқтамысов жетекшілік ететін департамент қазір Горгаз сервис серіктестігімен ортақ шешімге келе алмауда. Даудың басы тағы да тариф. Горгаз сервис нарық субъектісі біздің департамент тарапына жүгінген болатын. Сұйытылған газдың бағасын өзгертуге байланысты. Осы өтінімді қарау қорытындысы бойынша департамент керісінше қолданыстағы тарифті 4.2%-ға төмендету бойынша шешім қабылданды. Алайда бұл шешіммен нарық субъектісі келіспей, осы Солтүстік Қазақстан ауданаралық мамандандырылған сотқа жүгінді. Сәйкесінше осы соттың шешіміне сәйкес нарық субъектісінің ұсынған өтінімі жартылай қанағаттандырылды. Ол шешіммен біз әрине департамент келіспеді. Керісінше апелляциялық шағым біз облыстың сотына жолдандық. Бүгінгі күні бұл мәселе облыстық сотқа жетіпті. Фемида өкілдері департаменттің өтінішін қанағаттандырмаса, газдың да тарифі өзгеруі мүмкін. Байболат Бектемірұлы, Вадим Одрисов, МТРК.